кеш, құрметті көрермендер, ТДК 42 телеарнасының эфирінде жаңа алаң ток-шоуы. Сіздермен бірге мен Ажар Хамитова. Бүгінгі бағдарламамыз шаруалардың жаңа айқайына арналады. Ендеше студия қонақтарымен таныс болайық. Рүстем Зұлқашев, Батыс Қазақстан облысы ауыл шаруашылығы басқармасы басшысының орынбасары. Ержан Досмақов, Ақжайық әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының басқарма төрағасы. Мұнатаубек Әнесов, ауыл партиясының Батыс Қазақстан облыстық филиалының басшысы. Және Қайрат Зұлқашев, Қазсушар республикалық мемлекеттік кәсіпорнының Батыс Қазақстан облыстық филиалының инженер-гидротехнигі. Құрметті көрермендер, біздер тікелей эфирдеміз. Экранда көрсетілген нөмірлерге осы сауал бойынша ойларыңызды, пікірлеріңізді жолдай аласыздар. Студия қонақтары, студиямызға қош келдіңіздер. Ендеше осы көктемгі су тасқыны кезінде ешкімге де оңай болмағанын түсініп отырмыз. Қазіргі таңда баспанасынан айырылған жандар осы мәселесін шешу үшін жұмыстанып жатыр. Бұл су тасқыны біздерде ауыл шаруашылық саласына да оңай болмады. Қазіргі таңда Рүстем Мүлкайұлы, енді сізге сауал жолдасақ. Сәуірде осы ауыл шаруашылық министрлігі 7000 бас осы тасқынның кесірінен өлді деп ақпарат таратқан еді. Біздің өңірдегі ахуал қалай болды? Түсінікті. Енді өзіңіз айтып жатсыз, су тасқыны болды, үлкен су келді біздің облысымызға. Соның салдарынан шығындар да болды. Кейбір тұрғындарымыз баспаналарынан айырылды. Енді мал шаруашылығына келетін болсақ, жалпы ауыл шаруашылығына келетін болсақ, 2457 бас шығын болды бізде. Оның ішінде ірі қара бар, қой бар, жылқы бар, шошқа бар, құс бар. 2457 бастың ережеге сәйкесті екі категорияға бөлдік біздер. Бірінші топ ол деген есепте бар малдар. Сырғасы бар, базы ИСЖ-да бар малдар. Оларға бюджеттен қаржы бөлінді, 187 миллион теңге. Соны ол 1150-дей мал, 2447-нің. Соларға бюджет арқылы қаржыны төлеп шықтық, 155 миллиондай төлемақы төленді олар. Екінші бөлігі ол сырғасы жоқ, базыда жоқ, сондай категорияда малдар, оларды бюджеттік емес көздерден төлемдері төленді, басына бас беріп есептесілді, аудандар көмектесті, мына су тасқыны болмаған аудандар. Сөйтіп, мал бойынша 2457 басты біздер төлемақыны төлеп отырмыз. Енді егін шаруашылығына келетін болсақ, егін шаруашылығы 27 де түсті, арыз түсті. 27 арызда басым көпшілігі мына күздік егістер. Оның сыртында 3 бақ бар, 2 жыл жай бар. Әйте, ашық топырақта егілген сарымсақ, және де клубника, клубнай. Міне осы бәрін қосқанда 27 арыз түсті. Бұның төлемдері әл төлеп болған жоқпыз. Себебі ереже мамыр айының соңында шықты. Содан кейін жаңағы 27 объектіміз кезінде төтенше жағдай болып атқан кезде арыздарын сүріп қойды ғой. Ереже шыққаннан кейін комиссиялар аудандарда сол әрбір шаруашылықпен жұмыс жасап, онда жаңағы технологиялық карталарға сәйкесті шығарылған шығындарын есептеп, күні бүгінге 261 миллион теңгенің шығыны келтірілді деген есеп шығып тұр. Қазір ол біздің есептеріміз облыстық қаржы басқармасына берілді. Қалай төленеді осы? Бюджеттің процедуралары өтіп жатыр. Жақын араларда жаңағы зардап шеккен азаматтарымыздың есепшоттарына аударылады. Айттыңыз ғой, сөзіңізді ойлайын. Жаңа айтып қалдыңыз ғой, мына мал шаруашылығына байланысты біздерде мал басының залалы келгендерге жаңағы өтемақысын төлеп үлгердік деп айттыңыз. Екі тәртіппен төлелетіні айтылды. Енді мына қай жерлерде жағдай қиындады осы? Бізде су тасқыны. Бізде облысымызда су тасқыны кезінде екі толқын болды деп сонда екіге бөліп отырмыз. Бірінші толқыны ол
наурыз айының соңғы күндері, апрель айының басы, ол бірінші толқында, ол кенеттен, ол олай болады деп ешкім күткен жоқ. Біздің өзіміздің мына жергілікті шағын өзендер, сай салалар ауа райы күрт жылынып, оның үстіне бір айлық норма түсіп, өзендер арнасынан шығып, өздерінің арнасына сыймай, сондай бір кенеттен келіп қалды. Сол кездерде негізгі шығын сол кездерде болды. Енді екінші толқын жайық өзенінің тасуы, ол енді майдың 20-ларында өтті, оны енді бір ел болып күтіп отырдық. Ол жерде малдың шығындары практически болған жоқ. Негізгісі сол бірінші толқында наурыз айының аяғы мен апрель айының басындағы бірінші толқын кезінде шығындар болды. Ол Қаратөбе ауданы, Сырым ауданы, Теректі ауданы, Бөрлі ауданы, Байтерек ауданы, қала. Осы өңірлерде су тасқынынан зардап шеккен шаруашылықтар осы жерлерде орналасқан. Ал мына егіс алқаптар республика бойынша су тасқынының кесірінен қысқарды деп отыр. Біздерде қанша пайыз бұл көрсеткіш? Бізде жаңағы 27 шаруашылық өтініш түсірді деп айттым ғой. Соның ішінде жаңағы 3 бақ, 2 жаңағы жылжай, 2 ашық топырақта егілген участоктерді алып тастағанда қалғанның бәрі жаңа есіктер, ол қарабидай. Бәрін жаңа несін қоссақ, аумағы 4000 гектарға жақын жер кетті. Енді облыс бойынша күздік егістеріміз 90000 гектар болса, соның 4000 гектары судың астында қалды. Енді олардың соңынан жағдайы әртүрлі болды. Бүрлер қайттан алып кетті, кейбір бөлігі бүрлердің қайттан пересевать етті. Жалпы мемлекет тарапынан сол кеткен шығындарын арнайы әдістемеге байланысты есептеп, шығындарын өтейтін боламыз жақын. Мына айттыңыз ғой, 4000 гектар залал келді деп, бұл біздерде келешекте өнімнің тапшылығына келіп соқпай ма? Мен салыстырма үшін айтып тұрмын ғой, 90000 гектар, соның 4000-і кетті деп, ол неше пайызын құрауы мүмкін? 6-7 пайызы болар. Даже 6 пайыздың төңірегінде, но оның орнында көктемгі дақылдар егілді. Жалпы дәнді дақылдардың көлемі азайған жоқ. Жақсы, рахмет. Құрметті көрермендер, біздер тікелей эфирдеміз. Экранда көрсетілген нөмірлерге хабарласып, мамандарға сауалдарыңызды жолдай аласыздар. Енді ауыл десе, мына ауыл партиясының өкілі Атаубек аға, сізге есімізге түседі. Сізге де осы шаруалар, зардап шеккен шаруалар хабарласқан болар. Сіздің тараптан қандай жұмыстар атқарылды? Сол жөнінде айтып өтсек. Енді ауыл партиясы болғаннан кейін өзің осы мына су тасқыны кезінде зардап шеккен аудандар, Қаратөбе, Жымпиты, Шыңғырлау, Бөрлі, Теректі, мына Бәйтерек аудандарындағы сол жерде біздің үлкен депутаттарымыз жұмыс істеді. Ал оларға да жаңа айтатын ештеңе жоқ. Жаңа кім Рүстем бауырым дұрыс өте жақсы айтып өтті ғой бәрінде. Де тұрғанменен мысалы сол кездерде қолардың қанша техника судың астында қалды, қаншама жанар жағар амбарларын шығарды, өздерінің сол бірге сол су тасқыны кезінде көмектесіп жүрген өзінің жаңағы еңбеккерлеріне деген қаржыларын төледі. Осының барлығы да алдағы уақытта да мысалы деген сол шаруа қожалықтарының өзінің шаруаларын жүзеге асыруға бөлінетін қаржылары, бөлінетін жанар жағар майлары солар ғой енді техникасына дейін. Мінекей осының өзі де үлкен бір зардап болды. Ал енді оның есептері шығарылғаны бар. Оған қосымша деген жаңа өзіміздің осы елден өзіміздің жаңағы депутаттарымыз бар, жаңағы басқа да елді азаматтарымыз сол көмектесіп қолдап жаңағы осындай қиындықта жаңағы соны жеңуге тырыстық. Енді қазір мынау ақжайыққа қоры бар ғой біздерде. Бұл енді жаңа тек қана ауыл шаруашылығы ғана емес. Осы кеше ғана мен соңғы ақпарат айтайын сіздерге. Мынау біздің қазір 244 жаңағы пәтер сатып алды. Ол 4,5 миллиард ақшаға. 4,5 миллиард. Ал сонымен басқа деген жаңағы қазір 700-дей жаңағы тұрғын үйді салып отырмыз. Оған 8 миллиард тек қана міне күні бүгінге жаңағы осы тасқынның зардабынан 12,5 миллиард ақша мінекей тек қана мына өндіріске ғана емес, мына халықты деген жаңағы өздерінің тұрғын үймен қамтамасыз етуге ғана жаңағы шығынданып отырмыз. Ол тек қана әлі жаңағы жалғасатын жұмыстар.
Мінекей осы су тасқынның кесірінен енді болған жағдайда болған. Жақсы, рахмет, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қазір сол көрерменнің сұрағынан кейін біздер жауап беретін боламыз, жалғастырамыз. Саламатсыз, сіз эфирдесіз. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Мен шөп мәселесі бойынша хабарласып тұр едім. Біз ауылда мал шаруашылығымен айналысамыз да, бәріңіз білесіздер, шөп жыл сайын қымбаттайды, арзандамай тұр. Жылда беретін сол бір өнім бол, бірақ сол бір өнім жыл сайын қымбаттап жатыр. Бағасын тұрақтандырып, я болмаса, қосымша көмек ретінде бір шаралар қолдануға болмай ма? Қай аудандан деген? Жақсы, рахмет. Телефон үзіліп кетті. Қазіргі таңда шөп мәселесін қозғап жатыр. Шөп мәселесі бойынша енді өте маңызды біздің науқандық шараларымыз мал азығын дайындап, негізгі ауыл шаруашылығының негізгі бөлігі мал шаруашылығымен айналысады облысымыз бойынша. Енді жаңағы сұрақ қойып отқан қарындасымыз дұрыс айтып отыр. Жылдан жылға жаңағы мал азығын дайындау мәселелері оңайлап келе жатқан жоқ, күрделеніп жатыр. Себебі мынау деп айта сала болмайды, ол комплекс проблема. Үлкен мәселелер бар. Мысалы, бізде мен округлерін дөңгелетіп айтайын десе, 8 миллион гектар ауыл шаруашылық жерлері бар. Соның 6 миллионы жайылымдық жерлер. 500-600 мың шабындық, 600 мың мына егістік далаларымыз бар. Осылардың қазір 8 миллион гектар ауыл шаруашылық жері, қазір қолда бар малымыз бағып отқан. 1 миллион 200 шарты бар. Соған нормативтермен есептейтін болсақ, бізге 10-12 миллион жайылым керек. Яғни осы жерден қазір көрініп тұр, бізде қазір бірақ жерге түсіп тұрған жүктеме өзің нормативінен 2 есе көп. Ол біздің жаңа киіктерді қоспағанда. Киікте өзінің теріс әсерін тигізіп жатыр ғой. Екінші, жауын шашын соңғы жылдары болмай қалып жатыр. Биыл болған су тасқынымыз соңғы 30 жылда болып тұрған су тасқыны ғой енді. Сондықтан міне осындай мәселелерге байланысты қазір шауып ала қоятын шөптің мөлшері жылдан жылға азайып келе жатыр. Оған енді біздер семинарлар өткізіп жатырмыз. Күні кеше мына біздің Шөлейт аудандар, Бөкей Ордасы ауданында сол оңтүстікте орналасқан аудандар жинап қандай шаралар бар? Ол мына жайылымдарды түбегейлі жақсарту әдісі. Оған енді бүкіл ел болып, шаруашылықтар болып қолға алмасақ, қазіргі біздің пайдаланып жүрген әдістерімізбен біздің жағдайларымыз нашарлай береді. Түбегейлі жағы дақылдарды егуіміз керек, мал азықты дақылдарды. Оны агротехникалық шараларды өткізуіміз керек, оны қоршауымыз керек. Сөйтіп жоғары өнімдер ала бастамасақ, біздер ертең жағдайымыз қиындай береді. Қандай оңтайлы тәсілдер ұсынып жатырсыздар? Бұған жағы жайылым айналымын пайдалану керек. Пастбище обороты. Оған жағы қазір мысалы елді мекендердің төңіректерін қарасаңдар, тек қана жусан шөбі қалған, басқа шөптің бәрін, жеуге келетін шөптің бәрін жеп қойып тұр жұмалдар. Оған не істейді? Ол жерлерге пассив дейді. Мына мал азықтық шөптердің дәндерін егуіміз керек. Сөйтіп қалпына келтіруіміз керек. Ол деген жаңалық ойлап ешкім тауып жатқан жоқ. Бұл біздің мемлекетте қолданған бір кездерде, шетелде де қолданып жатыр. Сол түбегейлі шабындықтарды жақсарту әдісі. Екінші жағы, енді табиғатты, қарауымыздағы жерімізді тиімді пайдалану бағытында қазір біздер тек қана сол жерден дет алуға болады, соны алып жатырмыз максимально. Жердің уже құнарлылығы, ресурстары таусылып келе жатыр. Енді мемлекет тарапынан арзансытуға бола ма деген сұрақ қойып тұр ғой. Оны мал азығын дайындауға шаруашылықтардан шығарған шығынның бөлігін өтеу деген бізде бағдарлама бар. Онда жаңағы жүктеме жергілікті бюджеттерге жүктелген. Онда жаңағы бүкіл облыстағы малға есептеп қалатын болсақ, ол үлкен сомалар, жаңасыз 10 миллиард теңге, тек қана шөп дайындауға 10 миллиард теңге ақша кету керек. Жақсы, шаруалардың өтемі енді өтеледі ғой. Енді биыл өзгерістер бар. Биыл жаңағы именно шөп шықпай қалған региондарда, сол аудандарда, сол жерлерге шаруашылықтарға өтемақы төлейтін
деген өзгерістер бар бұл. Бұл облысқа жаппай емес. Мысалы, бізде бұл Жәнібек ауданы мен Бөкей ордасы ауданында жағдай күрделі болуы мүмкін, мал азығы бойынша. Сол аудандарға қазір қалай біздер мал азығымен қамтимыз, сол жөнінде есептерімізді шығарып жатырмыз, ұсыныстарымыз жасап жатырмыз. Осы шаралар қабылдаймыз жаңағы арзансыту, жеңілдету бағытында. Оны мен қазір айтпай-ақ қой, себебі әлі нақты шешімдер қабылданған жоқ, жаңа бір жасы жақын арада қандай әдістермен осы мәселені шешеміз, қалай қысқа дайындаламыз, сол жөнінде шешімдер қабылдаймыз. Жақсы, рахмет. Енді мына су тасқыны, 30 жылда болмаған су тасқыны биыл бізді әуре-сарсаңға салғаны рас. Мына біздің қазсушар мекемесінің өкілі де келіп отыр. Біздер оңтүстік аудандарда жаңа қаланың шаруалары қуанған еді, лимандарға су келді деп. Қазіргі таңда осы тасқыннан келген суды қалай пайдаланып отырмыз, сол жөнінде айтып берсеңіз Қайрат мырза бізге. Иә, биыл бізде Қазсушар РМК батыс қазақстан филиалы біздер жайық өзенінің оң жағалауындағы Орал көшім жүйесін керіп бітіп, дөңгелек бетимар су қоймаларын пайдаланып, Ақжайық ауданында 3180 гектар, Жаңғал ауданында 49 мың гектар, Қазталовка ауданында 83 мың гектар, Қаратөбе ауданында, Қаратөбенің ол жүйеге кірмейді, бірақ сонда айтып өтем, 10 мың гектарға райылымдық шабындық жерлермен инженерлік көлтабандарға су шығарылды. Соның ішінде Жаңғал ауданы бойынша Айдын, Сарайдын, Сұркөл, Қамысты, 30 жылдан бастап су келмеген көлшіктерге су толып, қазіргі жағдайда 90%-100% су толып тұр. Ол енді мен өзімнің ойым, ол 30 жылда, 100 жылда бір соғатын табиғи құбылыс қой. Сол себепті су келмесе су жоқ дейміз, су келсе су көп дейміз. Сол себепті біздер Батыс Қазақстан филиалы суды бүгінгі таңда су қоймаларымызды 100% толтырып, экологиялық мақсатта, техникалық мақсатта және нелерге, көлтабандарға су толықтай шығардық. Қанша уақыт кетеді осы біздерді бәрі су жоқ дейміз, бармаған жерлерде бар жатыр деп айтамыз? Әрине, сұрағыңыз өте дұрыс. Бұл жерде мен былай жауап бергім келеді. Мына көп сезондық су қоймалары бар, кішкентай көлемде су қоймалары бар. Мысалы үшін біз жерде керіп бітік дөңгелек дейміз ғой, петимар дейміз. Соның ішінде керіп банағы дөңгелек петимарлар, оның ішінде тек қана бір сезонда пайдаланатын су бар. Бана керіп адақыран 62 миллион, дөңгелекте 57 миллион, петимарда 28 миллион. Ең көбі тек қана мына көп жылдық су несі тек қана бітік су қоймасында. Сол себепті мен нақты айта алмаймын, ол осындай жылға жетеді деп. Тек қана бір жылдық бізде суымыз бар. Келесі жылы біз осы суды төменге қарай беріп, экологиялық мақсатта жақсартамыз. Жақсы, рахмет. Енді көктемгі су тасқындағы мәселенің жай-жапсарын білдік. Енді мына қала тұрғындарына осы ауыл шаруашылығын дамытудағы қандай түйткілді мәселелер бар деп сұраған едік. Сол бір тұрғындардың пікіріне құлақ түрейік, кейін әңгімемізді жалғастырамыз. Жақсы. Ауылдық жерлерде терін алмайды, жүнді алмайды, ол енді бәріне белгілі. Баяғыда осы Ақтөбеме пошт дейтін болды, бүкіл жүнді тапсырып, престеп апарып тапсырып жүрдік біздер ауылда тұрғанда. Қазір енді лақтырып жатыр ғой бәрі, өртеп жатыр. Терде солай ауыл дейтін, кейбір елдерде нағыз пайдалы өнім, неше түрлі киімдер жасайды. Бұл бізде ондай жоқ, бұл енді бәрін қолдауға байланысты олар, адамдар, ауылдарды. Қазір енді қолдау айтып жатыр, бірақ қолдау меніңше аз сияқты. Жоғарыда отырған адамдар ағаларымызға байланысты ғой, мысалға сондай политика тұрғысын ұстануы, мысалы өзіміздің отандық өнімдерді қолдайтын болса, ауылдық шаруашылықтарды қолдайтын болса, әрине ол жақсы тиімін білдіреді біздерге деген. Қаншама адамдар бар, субсидия алғысы келіп айналысқысы келетіндер бар, айналысып жатқандар бар, өнімдерін өткізе алмай жатқандар. Кейгі айналада көп шығамыз ба, мал қарауға да неге де шығамыз, қазір
жайылымдар енді оны жанай қайын айтып жатыр, оны естіп жатқанда боларсыздар шаруалардың. Сондықтан да бұл бір үлкен проблеманың бірі, қалай ретке келтіреді, қалай бағытта оны білмеймін, бірақ та жалпы ретке келтіру керек енді. Мен бағанағы аңдарға бұл енді әрине өте құнды жануарымыз ғой, сондықтан да түз тағысы дегеннің өзінде де әр нәрсенің өзі реттеп отыру керек. Қала мен екі ортаға қатынасқан кезде мына Қызылова деген ауыл бар, соның қасында шабылған шөптер не халыққа жоқ, не өздеріне жоқ, судың ортасында жатыр. Бұл әрине суды сылтауратуға болмайды ол жерде. Соны халыққа мысалы тиімді түрде жеткізуге мүмкіндік болмады ма екен деймін ғой. Ал былай қарағанда өздері де қып қызыл шығын жатыр, игерусіз қалды. Сол малдың терісін енді оны тіпті айтудың өзі ыңғайсыз. Қазір терілер далада жатыр, тері жүнді оны айтпай ақ қояйық, әлгі 500-200 алып жүрді, ол да қалды. Былай қарағанда тері өңдеу деген өңдеусіз жатыр. Мінекей көрермендер, қала тұрғындарының пікірі осындай болды. Өзекті мәселелерді қозғап отыр. Мысалы соңғы айтқан ағамыз киіктің мәселесіне қатысты айтты. Мына өзекті мәселелердің бірі мына теріні қабылдамайтын мәселені айтып отыр. Бұрында жүн қабылдайтын еді, қазіргі таңда осы мәселені айтып отыр. Енді бұған не дейсіз? Үлкен проблемалық мәселелер ғой, бұл мәселелер бар. Әйтпесе шешімін таба алмай келе жатқан мәселелер, теріні өңдеу, жүнді өңдеу мәселелері. Бұрынғы жағы өндіріс орындары жабылды, кейбір осы бизнесті бастаймыз деп бастап, жақсы қазіргі заманның талап заманауи қол жабдықтарымен қамтылған тұр завод. Жағы жайылымдарды пайдалану күрделі мәселе дедім ғой, бұл да бір үлкен мәселелердің бірі. Ол жоғай мәселе болса баяғыда оның шешімін тауып қоятын нәрсе ғой. Мысалы бізде мына Пошруно деген предприятие тұр, итальянское оборудование бар, жұмысын бастады да тоқтап қалды. Неге? Шикізат жоқ. Бұл ақылға сыймайтын себеп та, біздің Қазақстанда, Батыс Қазақстан облысында тері жоқ. Неге десе, қазір келіп тұрған сол кезде келген зауыттарға келген 100 терінің бір 10-ы өңдеуге жарайды, қалған 90-ы әртүрлі себептер. Бірінші жағы сою әдістеріміз, екінші жағы шодыра кесіп кесіп саған, және терінің үстінде әртүрлі өмір бойы жеген соққылар, соның іздері, соның нәтижесінде ана терілер өңдеуге жарамсыз болып. Жақсы, бізге хабарласып отырған, кешіресіз, бізге хабарласып отырған көрермен бар екен. Сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба, сіз эфирдесіз. Сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба, сіз эфирдесіз. Айта беріңіз, қайдан хабарласып тұрсыз? Сәлематсыз ба, қайырлы күн. Есімім Гүлмира, осы Орал қаласынан хабарласып тұрмын. Сәлематсыз ба, Гүлмира. Сұрақ қояйын деп едім. Осы ауыл нелер бар, ауыл шаруашылығы қазайындары мен әкім арасында келісімшарт болып, шөптің бағасын арзандатуға бола ма? Қазіргі таңда өздеріңіз білесіздер, жыл сайын шөп бағасы қымбаттауда. Қазіргі таңда 8000-нан мысалы ауылға шөп 8000-нан келіп жатыр. Соны өз ауылымызда өздері шауып нелер, жеке меншіктер ғой енді, солар шауып ауыл әкімімен келісе отырып, кішкене сәл үлкен кісілері бар, мысалы ауылға жағдай жетпейтін адамдар бар, сол арасында келісім шарт ретінде қойылып, кішкене арзандау бағада сатыла ма, сатылмай ма, олай бола ма, болмай ма? Жақсы, рахмет көп-көп. Рахмет көп-көп. Мінекей енді ауыл заң бойынша, қазір қолданыстағы заң бойынша ауыл әкімі немесе басқа да әкімдер барып шөп дайындап жатқан, олар да еңбек істеп жатыр ғой енді. Олар да жаңағы қымбатсып жатқан дизель отыны, қымбатсып жатқан запас бөлшектері бар, еңбекақы төлеу керек. Олардың да шығындары жылдан жылға өсіп жатыр. Соған байланысты олардың шығыны бар, олар оны өтегісі келеді, еще пайда тапқысы келеді. Мен оған барып, сен оған сатып та, мынадайға сат деп тікелей нұсқама беруге құқысы жоқ ешкімге. Бұл жерде енді жұмысты ұйымдастыру, сол ауыл болып, сол ауылдың әкімшілігі болып жұмысты жақсы тиімді ұйымдастырып жатқан нелер бар, ауылдар бар. Мен мысалы мына Қаратөбе ауданының Қоскөл ауылдық округіне айта аламын, 2500 бір ұлын қазір. Бұл
сүйдеп айтқанда рас па деп мен сұрадым. Кооператив құрған жағы немен айналысып атыр? Түбегейлі жақсартумен, коренной преобразованиемен айналысып, екпелі шөп егіп, соған соны жинап алып, кооперативтің мүшелерін 2000 жарымнан, қалғандарына 3000-нан беріп, сондай-сондай жұмысты ұйымдастырып жатқан ауылдар бар. Енді әкімдер тікелей арзанстасын деп талап қоя алмайды. Мемлекет тарапынан жаңа айттым ғой. Субсидиялау шаруа қожалықтарына арналған бағдарламалар бар. Ол да жаңағы бюджеттің қаржысының мүмкіндіктеріне қарайды. Жақсы, мына субсидия демекші Ержан мырза айтып өтсеңіз, иә, кешірерсіз. Айтып өтсеңіз, осындай мәселелерде ауыл аманат бағдарламасы арқылы да ауылды дамытуға енді бір бағытталып отырған шаралар бар ғой, сол жөнінде айтып өтсеңіз. Қайырлы кеш, құрметті көрермен. Жаңа айтып отыр енді ауылдың жанайқай деп айтып отыр ғой, ауылдағы жағдай, жаңа сұрақтар қойып отыр. Мынау мал азығының жаңағы қымбаттауы, манағы ауылда өндірілетін ауыл шаруашылығы өнімінің далада қалып жатқан жөнінде. Енді мынау осы бұның бәрі жаңа күрделенген мәселелер, бұның жаңа комплексті шешім алып, шешімін табуға болады. Ол енді ауыл шаруашылық басқармасы, болмаса жаңағы кәсіпкерлік басқармасы, сонымен қатар аудан селолық округ әкімдері бәрі бірігіп шешетін мәселе. Бұл жөнінде енді мынау сіз сұрақ қойып отырсыз ғой, ауыл аманат жобасы 2023 жылдан бастап іске асып келе жатыр. Осы жобаның аясында мынау ауылдағы ағайынның басын біріктіріп, сол жерлерге жаңағы аз пайызбен, 2.5% несие беріп, сол жердегі жаңағы халықты ұйымдастырып, соларға жаңағы ауылдық жерлердің ауыл шаруашылығына бағытталған жұмыстарды ашуға көмектесетін үлкен бағдарлама. Енді осы бағдарламаның аясында мана айтып отырған жаңағы ауыл шаруашылығы өнімдерін өңдеу, сол жерде өндіру, яғни шағын-шағын цехтар ашу. Біздер енді былтырғы жылы облыс көлемінде 6 миллиард 426 миллион ақшаны жаңағы несие үлестірген болсақ, соның 90% мал шаруашылығы, соның ішінде 73% жаңағы сүтті бағытқа кетті, қалғаны жаңағы басқа салаға. Ол жаңағы өсімдік шаруашылығы, құс шаруашылығы және басқа салалар. Осы басқа салаларды жаңағы ауылдағы өндірген ауыл шаруашылығы өнімді сол жерде өңдеу, шағын цехтар ашу. Мана айтып отырған жаңағы былтырғы несие алғандардың арасында болды мынау. Бастап жүнді жаңағы ауылдан алып, оны жуып, оны жаңағы түтіп, жаңағы көрпе жастық жасауға шейін. Осы бағыттарда қазіргі кезде мынау заманауи неше түрлі жаңағы аппараттар бар, қондырғылар бар. Соларды сатып алу жөнінде былтырдан бастап біздер жаңағы халықтың арасында насихаттап осы бағытқа бағдар. Жаңағы теріні өңдеу, енді ата бабамыз баяғыда осы сол теріні өңдеп, үйде отырып өңдеп жаңағы соны іске асырды ғой, киім қылды, аяқ киім қылды. Соны қазір жаңағы неше түрлі жаңағы өңдейтін жаңағы цехтар бар, қондырғылар бар. Ол соларды алып қалу жөнінде біздер қазір жұмыстанып жатыр. Одан басқа жаңағы ауылдағы қанша өңірде ашылды осындай жаңа цехтар айтып қалды ғой, тұрғындар айтады жаңағы біздерде тері өткізетін мүмкіндіктеріміз жоқ. Қай ауылдарда бар, кімге хабарласа алады олар? Ол деген жаңағы цехтар ашу жөнінде бізге Ақжайық әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясына, болмаса жергілікті жерде селолық округ әкімдігіне хабарласа алады. Соларға барып тіркеледі де, сосын қандай қондырғылар бар, біздер қазір соның бәрін ауыл шаруашылық басқармасымен біріге отырып қазір аудан әкімдеріне, округтің әкімдеріне жіберіп жатырмыз. Мынандай цехтар бар, мынандай жаңағы өңдейтін құралдар бар деп біздер беріп жатырмыз. Одан басқа жаңағы ауылдағы жаңа айтып отыр, мал азығының қымбаттауы, жаңағы мал азығының жетіспеушілігі. Енді жасыратын жоқ, шаруа қожалықтар қазіргі жағдайда өзінің жаңағы шаруаларын мемлекет тарапынан берілген бағдарламалар арқасында шаруаларын жаңа аяққа тұрғызып, жаңа аяқтанып қазір. Олардың енді әрбір шаруа қожалық бүкіл ауылды қамти алмайды, өздігінше қамтиды, қалған халық қалып жатыр. Осы қалған елді мекендегі тұрғындардың басын біріктіру мақсатында мынау ауыл шаруашылық өндірістік кооператив, осыны қолдау мақсатында. Осыған былтырдан бастап біздер мына облыс көлемінде былтыр 49 кооперативке қаржы берсек, биыл басқа да сол ауылдағы кооперативтердің басын біріктірейік деп, оларға техника алып беру жөнінде қазір мынау кредитті пайдаланайын деп отырмыз, несиені.
кредитті несиені алып беріп, бір кооперативке ана ауылдың тұрғындарын біріктіріп, 15 пе 25 пе тұрғынды біріктіріп, оларға жаңағы 2.5%-мен техника алып беріп несиемен, одан басқа 2.5%-мен лизинг алып беріп, басқа мынау финансовый институттар бар, 6%-мен жаңа шаруа қожалықтарға беріп жатыр. Енді біз мынау жаңадан құрылған кооперативтерге тұрғындар үшін 2.5%-мен лизинг алып беру жөнінде жұмысты бастадық. Бүгінгі күні облыс көлемінде 6 жаңа кооперативке техника алып бердік осы жылдың басында. Ауыл бұл деген жаңағы республикалық ауыл аманаты бағдарламасымен келген қаржы емес. Бұл жаңағы облыс әкімінің қолдауымен жергілікті бюджеттен бөлінген қаражатқа қазір 257 миллионға 6 кооперативті жабдықтадық. Сол кооперативтер жабдықтағанның бірі жаңа Рүстем Ұлқайшы айтып кетті. Соның алдыңғы жаңағы нәтижесін жемісін көріп жатырмыз. Кеше Қоскөл ауылынан жаңағы барып қарап келдік. Олар бірінші жыл биыл жаңа алған жаңа техникалармен халықты біріктіріп жаңағы екпе шөп өтті. Екіншіден сол жердегі жаңағы табиғи шөпті округтің әкімімен бірге бізге хабарласқан, кешіріңіз сөзіңізді бөлейін, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Кейін әңгімемізді жалғастырамыз. Саламатсыз, эфирдесіз. Саламатсыз, эфирдесіз. Саламатсыз ба, естілмей тұрсыз. Айта беріңіз. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба, алло. Саламатсыз ба, айта беріңіз. Қайдан хабарласыз? Қостық ауылынан хабарласып тұрмын. Саламатсыз ба? Айта беріңіз. Жиренов ауданы Достық ауылынан хабарласып тұрмын, есімім Қымбат болады. Айта беріңіз, Қымбат. Қандай сауалдарыңыз бар? Бізде, мысалы, Достық ауылында біздер өзіміз шаруашылық шағын неміз бар. Малымыз бар, 15 шақты қойымыз бар, тауығымыз бар. Бір жылдары бізде деген былтыр малымызға ит шапты, тауықтарымызға ит қырып тастады мысалы. Соларға қандай шара қолдануға болады? Мысалы, участковыйға хабарлассақ, олар дымдасы алмайды бізге жаңа. Доказательство керек дейді, видеоға түсіріңіз қалай қауып жатқанын дейді, сол дұрыс па, сол жайында айта кетсеңіз. Оларға қандай шара қолдана аламыз біздер заңды жүзінде? Итті аттыруға бола ма деген сияқты. Қандай кедергі? Достық ауылының тұрғыны хабарласып тұр бізге. Рахмет хабарласқаныңызға. Ол айтады, өзім 15 шақты өзім мал ұстайтын адам екен, қайта-қайта иттер шабады дейтін, бұралқы иттерден. Сонда қалай? Зардабын көріп отырып, оған бір қандай бір көмек бар ма деп сондай сұрап отырсыз. Енді бұл мәселе біз тікелей айналыспаймыз. Дегенмен өз білгенімді айтайын. Мына иттерді ұстау, күтіп ұстау жөнінде ережелерге өзгерістер енгізілді соңғы жылдары. Енді баяғыдан бар ол ережелер. Енді мына ортадан алып тастау, то есть ату деп сұрап тұр ғой, сондай шаралар бола ма деп тұр ғой. Ол мүлдем ондай шаралар алып қалды. Шара қандай шаралар алынады, кастрация жасалынады, нағыз адамның өміріне қауіп төндіретін жағдай болған кезде арыздар бойынша ол итті жоюға болады, адамның өміріне қауіп төндіретін жағдай. Ветеринарлық қызметке хабарласады ғой? Ветеринарлық қызметке хабарласады. Жақсы, рахмет. Енді мына мемлекеттік Қоскөлдегі жағдайды естіп қуанып жатырмыз. Енді мына мемлекеттік шаруаларға қолдауды айтып өтсеңіз қалай? Рүстем Мырза, қалай жүзеге асып жатыр осы қолдаулар? Субсидия мәселен кімге төленіп жатыр? Жалпы қазір ауыл шаруашылық басқармасының басты міндеттерінің бірі ғой. Ол мына мемлекетіміздің агроөнеркәсіп кешеніндегі саясатын жүзеге асыру. Сол саясаттарының басты бағыттарының бірі бұл жаңағы қаржылай басқа да жаңағы қаржы құралдарымен қолдау шаруашылықтарды. Соған енді әртүрлі бағыттарын айтып кетсе бізге эфирдің уақыты жетпейді. Жалпылама былай айтатын болсақ, биыл біздің бюджетіміз 50 миллиард теңге құрап отыр. Жылдан жылға бұл сумма өсіп жатыр. Қазір соның 37 миллиарды субсидиялар, сосын ауыл аманатқа бөлініп жатқан ақшалар біз арқылы өтіп жатыр. Сосын ауыл агроөнеркәсіп кешеніндегі инвестициялық жобаларды несиелендіру дейді, 2% жарыммен беріп жатқан сол жобаларды қаржыландырып жатырмыз. Мал шаруашылығы саласындағы субсидиялау, егін шаруашылығын алынып жатқан техникаларға лизингке алынып жатқан субсидияның процентный ставки деген бар,
осы барлық бағыттар бойынша төлемдер төленіп жатыр. Қаржымыз жеткілікті. Бұл бағытта жұмыстарымыз жүре береді. Әрине, ережелердің ішінде кейде ережеге өзгерістер енгізіліп жатады. Оның бәрі осы ережелерді пайдалануда бізге тиімділігін арттыру бағытында өзгерістер енгізіліп жатыр. Өзгерістер енгізіліп жатыр. Соны өзгере отырып біздер жұмысымызды жалғастырып жатырмыз. Енді нақты бір субсидия бойынша сұрақ болса, жауап берейін. Бір жылдары, мысалы, халық арасында дау шықты, мына жылқы малының субсидиясы аз деген секілді. Қазір бұл мәселе дұрыстығы болады. Айтайын. Себебі, мына субсидия деген мемлекет ауыл шаруашылық саласындағы саясат деп тұрып, ол қарап отырады. Мысалы, бір бағыт жақсы дамып бара жатса, оны әрі қарай қаржыландырып, қолдап қажет жоқ, дамып кетіп жатыр. Бір бағыттарға, мысалы, бізге қажетті бағыттар, соның өнімдері керек болмаса, оны қолдау керек. Ол жерге субсидияның көлемі де ережелерді өзгертсек, ол жаққа көбірек қаржы бағыттайды. Сол бағытта біз жылқы шаруашылығының өсімі, мысалы, 92 жылды алатын болсақ, салыстырмаға, мысалы, егемендік алған жылымызды. Сол кездегі есептермен қазір салыстырғанда жылқы малы қазір 3 есе өсіп отыр. Қазір одан асып бара жатыр. Енді оны 4 есе қылып өсіріп қажет па, өзі кетіп бара жатыр. Сондай пікірлерге байланысты ол азайтылды. Жақсы, рахмет. Мемлекеттік субсидияның шарапатын көріп отырған жандарға жақсы жағдай жасалып отыр. Ал мына ауыл шаруашылығын дамытамын деген жандарға кадр тапшылығы, маман тапшылығы осы өзекті мәселе ғой. Осы орайда сіздің Мұнатаубек пікіріңіз қандай? Енді расында да бұл ауыл шаруашылығы саласындағы ең үлкен бұл кадр мәселесі ғой. Жаңа менің бауырларымды айтып отыр, қайғы жағына келгенде де мысалы, ең бірінші біздер қазір бағаны қымбаттау жөнін дәме қыламыз. Іс жүзінде деген алынатын өнімменен соған оған кететін, яғни өзіндік құнын төмендету бағытында жұмыс істеу керек. Оған тек қана жақсы маман емес, бұның енді ауа райы да бәрі де әсер етеді ғой. Алайда мына маман мәселесіне келгенде мен бір таңғалатыным, мысалы, мал дәрігерлер. Қазір ветсанитардың алатыны мысалы деген 67 теңге. Ал ең үлкен жаңағы қара жұмыс атқаратын солар. Ал осындай жағдайға келгенде мысалы маман тұрақтай ала ма ауылға? Бұл бір. Екінші, жаңағы дипломмен ауылға деген біздің бағдарламамыз бар. Негізінен дипломмен ауылға деген. Енді мына ауыл партиясының негізгі бағдарламасын өздеріңіз жақсы білесіздер. Бұл деген азық-түлік қауіпсіздігі. Осының ішінде мысалы мына ауылдағы халықты тұрақтандыру мәселесі бірінші. Екінші барып тұрып, мамандарды тұрақтандыру мәселесі. Мінекей дипломмен ауылға емес енді, ауылдан дипломға деп, кәдімгі ауылдағы өзіміздің жаңағы сол жерде өскен, сол жерде мектепті оқыған, сол жерде тума туысқандар бар, балаларды қайта жүрген сол ауылға маман ретінде дайындауға жіберу бағытына деген бір бағдарлама шығарып жатырмыз. Бұның не әсері? Көбіне көп жаңағы біздің жастарымыз, біздің енді батыс Қазақстанда мысалы ауыл шаруашылығын жетіп тұр ғой, керемет. Ол мал маманы болсын, ол ауыл шаруашылығына болсын, ол басқа салада болсын, мысалы біздің кадрымыз жетуге тиісті. Былай қарағанда, іс жүзінде жаңағы оларға барғанда жағдайдың тумауы, ол біз тек қана әлгі айтамыз ғой, дипломмен ауылға барғанда тұрғын үймен қамтамасыз етті деп. Ол тұрғын үй емес, ол жерде деген жаңағы баласының оқитын мектебі, балалар бақшасы, мәдениет үйі, осындай бүкіл жаңағы адамға қажет жағдай туғызылу керек. Әрине, қазіргі жағдайда біздің қолымыздан ол келіп отырған жоқ. Тек қана биылдың өзінде өздерің жақсы білесіздер, біздің жаңағы облыстың әкімінің бастауыменен деген қаладан ауылға деген бағдарлама шықты. Ал күні бүгінге не барлығы қаладан ауылға жаңағы өзіміздің кәдімгі сөйлесіп отырғанда көкіріске мысалы тек қана деген санаулы адамдар ғана барды. Мына бес саусақ жетпейді. Неге? Былай қарағанда мінекей өзің шекарадағы тұрған ауылдарда да мысалы қаншама үйлер бос тұр. Яғни мына ауылдағы тұрмыстық жағдайдың нашарлығы, әлеуметтік жаңағы қамсыздандыру жұмыстарының бұл да бір себеп ауыл шаруашылығында болуы. Бұл жастар ғой, енді жастар қалай болғанда да осындай жаңағы өзінің жас кезіндегі барғанда маман болса да өзінің тұрмыстық жағдайына қарайды. Мінекей ауылдағы мысалы маман тұрақтандыру мәселесі осыған келіп тіреледі. Сондықтан да еңбек ақысы да тұрмыстық жағдайында бәрінде біз қайткенде де оның аяқ ештеңесі жоқ, енді ауылдан айырылып қаламыз біздер ертең. Көркенсе ауыл, көркенесе елміз дейді. Енді ауыл кететін болса кері, онда біздерде қазіргі өте қиын мәселені мына біздің мамандар айтты ғой, таза
мысалы, қазір біздер қазір 5 облыспен шектесіп отырмыз. Ресейдің деген жаңағы өзіндік құндары деген бұл жерден қалдағанда төмен. Жақсы, рахмет, енді бізге де осындай мәселе келгенде бізге де беріп жатқан ақпарат өте өзекті мәселе, маман тапшылығы. Маман тапшылығы. Әр салада маман тапшылығы емес, маманды деген ауылды тұрақтандыру мәселесі. Тұрақтандыру да мәселесі өте өзекті. Енді мына шаруалардың көтеретін жайы мына кектің мәселесін айтады Рүстем Мырза. Осы мәселе мен түз тағыс деп құрметтейміз дей тұрғанмен де шаруаларға келген шығын көп деп жатады. Бұл мәселемен қанша шаруа осы мәселемен шағымданды, иә? Біз көрермендеріміз айтып жатырмыз. Мамандар жөнінде бір-екі ауыз сөз қосып жіберіп, сосын кейін кеуге шығуға болады ғой, да? Иә, айта беріңіз. Мына Тобе ағамыз айтып жатқан жаңағы мәселелер бәрі бар, сол мәселелерді шеше алсақ шешіп, жағдай туғызсақ, әрине ол ауыл шаруашылығында мамандардың баруына өзінің оң септігін тигізеді. Сонымен қатар жалпы мына ауыл шаруашылық мамандықтарының жастардың арасындағы популярность дейді ғой. Иә. Осы мәселе бізде өте төмен. Кім малшын, қойшымын деп тұрса да мысалы, жастар ондай болса көбінесе келмейді. Енді осы мәселелерді қалай реттеуіміз керек? Қалай біздің мысалы біздің агрономдар, зоотехник, ветеринар солар қалай оға сол мамандық таңдау керек қой? Қызығып таңдау керек. Сол салада бірдеңе жүзеге асырсам деп бару керек ана балада, оны қалай жүзеге асырамыз? Мен осы бағытта бір үлкен бір шара өтейін деп жатыр. Ол енді реклама болып кетті. 26-25-терінде Агрофест деген фестиваль өтеді. Мына Сұлукөл ауылының төңірегінде инициатор Бисенов Армат Ғибранович. Ол былай дейді, бір күн осы фестивальдің мен балаларға арнаймын дейді. Бүкіл облыстағы мына образование білім саласында тапсырмалар беріліп жатыр. 500 балаға дейін қабылдаймын. Ерте маған деген сабағын жақсы оқыған балаларды алып келуін сұраймын дейді. Олар ертең мектепті бітіреді, содан кейін жаңағы экономист или юрист болады дейді. Ну, ауыл шаруашылығы мамандықтары таңдалмайды. Жаңа келген баладан бір 10 баланың біреуі барады ойланса дейді, ауыл шаруашылығында әдемі нәрсе істеуге болады екен деп, ол біздің үлкен жеңістігіміз болар еді дейді. Сондықтан ертең сол Агрофестке қатынасып, анда біздің жетістіктеріміз қандай технологиялар пайдаланып жатыр, міне жаңа техникалар қандай әдістерді қолданып жатыр, осы көптеген жаңалықтар бар ауыл шаруашылығында. Жастар отыр студиядан қатыстырайықшы. Соларға айтып отырмын ғой. Ауылға барар ма едіңіздер сіздер жұмыс істеуге? Ауыл шаруашылығында енді бәріңіз ауылдан шықтық. Көбінесе бармайды. Көбінесе бармайды. Сондықтан бізде қазір қарастық. Енді кейіктің мәселесіне келетін болсақ, біздерде санаулы минут қалды. Енді сіздің сұрақтарыңыз бір күрделі сұрақтарды қоя бердіңіз ғой бізге. Кейікте үлкен мәселе. Енді жаңа қасиетті жануар дейміз, киелі жануар дейміз. Саны қазір өсті, соңғы мәліметтер бойынша ресми нелер, цифрлар 1 700 000 болды. Сол төлімен қазір 2 500 000-2 500 000-ға барды. Ол әрине кейіктер жағы өзінің жағы осы жүр ғой біздің территорияда. Жайылымдарды таптап жеп жатыр. Мына егін шаруашылығымен айналысып жатқан шаруашылықтарды совсем егіп қойған шығындар шығарып егістіктерін жеп кетіп жатыр. Сондай проблемалар туғызып жатыр. Енді ол қандай ойлар келеді? Ойлар келгенде бірінші ой осы кейіктің басын шектеу. Бірінші алдан шығару. Екінші жағы шаруашылықтарға жаңа өзінің егістіктерін қоршайтын соған шығатын шығындарын мемлекет өтесе. Сол кейіктің жағы кейіктен түсетін өнімдерді өңдейтін осы жерде бір өндіріс орындары ашылса деген пікірлер бар. Ол жөнінде ұсыныстар, қоғамдық белсенділер, шаруашылық жетекшілері, бізде жергілікті атқарушы органдар өзіміз ұсыныстарымызды жіберіп жатырмыз. Ол қазір біздің ұсыныстарымыз қаралып жатыр. Жақын араларда шешімдер қабылдануы мүмкін. Енді бүгін мен бүгінгі жаңағы эфирде осылай болады, осылай болады деп ештеңе. Жақсы, рахмет. Енді біздің рахмет, Рүстем Мырза, сауалдарымызға мүдірмей жауап беріп жатырсыз. Құрметті көрермендер, біздердің бағдарламамыздың аяқталуына санаулы минут қалды. Құрметті студия қонақтары, ауыл шаруашылығын дамытудағы сіздер ойлайтын ең маңызды дүниені қысқа нұсқа айтып бағдарламамызды түйіндесек. Нотовик аға, сіз өз кезегі, сізде қалай дамытамыз, нені ескеру қажет?
ауыл шаруашылығын дамыту деген енді бұл үлкен-үлкен жаңағы бағдарламалар жасалатын деген жоғары жақтан келеді ғой. Қазір енді ауыл шаруашылығын дамыту ол біздің елдің болашағы, ол бүгіні, ертеңі. Ол болашағы, неге десең, ол мұнайын қайда барады, ешқайда кетпейді. Дегенменен деген мына біз деген осы елді асырау мәселесіне бірінші соған тірелеміз. Сондықтан да бірінші жаңағы өзіміздің айтып отырған мәселелеріміз осы деген ауылға дегенде қазір үлкен көңіл бөлу керек. Оған кеткен шығынның өзі түбі қайтарымы болады деген сондай дұрыс ұғым болу керек бізде. Иә. Енді қалай деп айтайын, бұған қазір үлкен-үлкен бағдарламалар дайындалып отырғаны бар, дайындалғандары бар бағдарламаларды. Оларды жүзеге асыру үшін енді ең бірінші адал адам, адал еңбек, адал табыс деген кәдімгі үлкен ұранымыз бар ғой қазір. Осылай кәдімгі әр адам өзінің әрбір өзінің мамандығына байланысты, өзінің ісіне байланысты дұрыс көзқараспен қарауы керек деп есептеймін. Жақсы, рахмет көп пікіріңізге. Енді бізде санаулы минутымыз қалды. Құрметті көрермендер, осымен тәмам. Қорамыз малға, қамбамыз астыққа толы болсын. Келесі эфирде жолыққанша.